Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрі балық аулаумен қатар оны терең өңдеуге шақырды. Мағзұм Мырзағалиев іс сапармен Түркістан облысына келіп, Шардара су қоймасындағы өнеркәсіптік балық аулау процесімен танысты. Өңірдегі гидротехникалық ғимараттар мен суландыру жүйесінің жағдайын тексерді. Былтыр Шардара су қоймасында 2000 тоннадан аса балық өнімі өндірілген. Министр аталмыш шаруашылықты дамыту мақсатында аудан шаруалармен кеңесіп саладағы түйткілді мәселелерді талқылады. Сондай-ақ Жетісай, Мақтарал, Сарағаш, Келес аудандарындағы суландыру жүйесінің ахуалы мен суару маусымына дайындығын тексерді. Они стикер наклеивают, автоматически стикер наклеивают. Сразу вот это. И сразу компьютер носится. То есть коробку уже... Мы раньше, если строго по 100 грамм делали, а сейчас нету. Вот сколько есть вот это, она сделает, потом коробку сразу автоматически на компьютер заходит. Билік өкілі мұнан соң аудан халқымен жүздесті. Олардың талап тілегін тыңдап сұрақтарына жауап берді. Ортаға салған мәселелердің шешу жолдарын тұрғындармен және су шаруашылығы мамандармен бірге талқылап, нақты шараларды белгіледі. Өзбекстан платен сапсынаған. Пропускная способность, ол сарылуен 1700 секунды, қазір 700 ақыл қалды. Мен қадағалауымда, мен бұл жайында өткен жұма күні премьер-министрге баяндадым. Біз қазір сол жаңағы катастрофический сбросқа ТЭО әзірлеуге ақша қарастырамыз. Мағзұм Мырзалиев өсімдік өсетін мезгілдегі сумен қамтамасыз ету мәселесі жіті назарда болуын ескертті. Бұдан бөлек суару мерзімінен кейін жөндеуді қажет ететін нысандар жаңартылатын болады. Жұмыс бекітілген қатаң кесте бойынша жүргізілуі тиіс екенін тілге тиек етті. Түркістан облысынан Дидар Өмірзақова, Нұржан Ақжол, жаңалықтар.